Кеш жарық, құрметті көрермен, президенттің бес әлеуметтік бастамасына сарапшылар оң пікір білдіріп келеді. Себебі аталған баспана, шағын несие алу, оқу гранттарының санын көбейту, салықты азайту мен жылу мәселесі қазіргі таңдағы қарапайым халықтың арасында жиі талқыға түсетін тақырыптар. Бүгін біз елдегі әлеуметтік ахуал туралы айтамыз. Студияда әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Серік Бейсенбаев. Серік, қош келдіңіз студиямызға. Өзіңіз осы кезге дейін айтылды, көріп жүрсіз, естіп жүрсіз. 7-20-25 бағдарламасы туралы еркін өзіңіз сарапшы ретіндегі ойыңызды айтыңызшы. Бұл енді ипотека, жаңа ипотека бағдарламасы үй алған кезде оған белгілі бір жеңілдіктерменен мемлекет осындай ұсыныс жасады. Жалпы қалың көпшіліктің көңілінен шығып жатқан бастамалардың бірі. Өте жылы қабылдады, оны түрлі әлеуметтік желілердегі талқылаудан көріп жатырмыз. Бірақ та бұл бағдарлама, бұл бастама қалай жүзеге асады, әлі сұрақтар өте көп. Ұлттық банк жанында арнайы жаңағы компания құрылады деген де айтылды. Бірақ менің білуімше, екінші деңгейдегі банктер бұндай арзан ипотеканы қаржыландыруға, оған ақша бөлуге онша да зауқы соқпайды. Сондықтан да бұл мемлекет тарапынан белгілі бір көмек көрсетілетіні анық. Енді қалайша жүзеге асатынын кейін уақыт көрсетеді. Жақсы, рахмет. Осы бағдарламаның қандай да бір қолайсыздау тұстарын байқадыңыз ба өзіңіз қарапайым тұрғындар үшін? Қарапайым тұрғындар үшін менің ойымша жаңағы 7%-дық үстемақы дегеніміз ол өте ыңғайлы. Себебі қазіргі кезде банктер 14%-дан 23-24%-ға дейін үстемақы сұрайды. Бірақ, мысал үшін, 20%-дық алғашқы жарнаның өзі қазіргі көпшіліктің үшін көпшіліктің қалтасы көтере бермейтін ақша болып табылады. Себебі қарапайым ғана, мысалы, есептейтін болсақ, 15 миллион тұратын үйдің алғашқы жарнасы 3 миллион теңге. Яғни 3 миллион теңгенің, мысал үшін, кез келген отбасының қолында ұстап отқан ондай ақшасы жоқ. Сол үшін белгілі бір деңгейде халықтың тұрғын үйге мұқтаж, халықтың көп бөлігі әлі де бұл бағдарлама жүзеге асқанның өзінде де тұрғын үйге қол жеткізе алмайды ау деп ойлаймын. Бірақ қазір одан да көп қой, 30-50-ге дейін барады жаңағы пайыз. Бірақ салыстырмалы түрде біршама бөлігі, халықтың біршама бөлігі үшін бұл жол ашады үй алуға деген. Бірақ дегенмен де мен айтқаным жаңағы жас отбасылардың көбісі болмаса да біршама қатар үшін бұл әлі де қол жетімсіз деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Осыған дейін мысалы бағдарламалар болды, мысалы нұрлы жер бар, басқа бар жалпы. Осы бағдарлама 7-20-25, бұл енді осы бағдарлама арқылы үйсіз жүргендердің бәрі баспаналы болады деп айта аласыз ба? Жүзеге асқан күннің өзінде бағдарлама. Иә, сол айтқаным сол ғой. Бізде тек Астананың деңгейінде халықтың 50% тұрғын үй алуға, жалпы тұрғын үй жағдайын жақсартуға мұқтаж. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Яғни осы Алматы, Астана секілді ірі қалаларда бізде тұрғын үйге қол жеткізе алмай тұрған әсіресе жас отбасылар өте көп. Олардың барлығын тіпті бұндай бағдарлама болғанның өзінде де олардың ішінде әлеуметтік аз қорғалған топтар өте көп. Яғни айлықтары 100 мың теңгеге жетпейтін деген секілді. Олар үшін де менің ойымша бұл бағдарлама енді есептеу керек, арнайы экономист мамандар есептеу керек, бірақ дегенмен де бұл жерде жаңағы алғашқы жарнаны жинауға байланысты белгілі бір қиындықтар туындауы мүмкін. Жақсы, рахмет. Енді салықты төмендетуге байланысты, 10% төмендетеміз, яғни 1%. Бұл 2 миллионнан астам адам бұл жерде сонда жалақысы көбейеді екен. Егер салық 10%-ға төмендесе, 10%-ге. Жалпы жалақы қаншаға көбейеді? Бұл есептеп көрдіңіз бе? Және бұл еліміздегі әлеуметтік жағдайдың өсуіне септігін тигізе ала ма? Енді егер орташа есепті қарасақ, бұл жерде орташа жаңағы айлығы 20 есептік көрсеткіштен төмен айлық алатындар үшін қатысты бастама. Яғни бізде айлық көрсеткіш бұл 2200 теңгенің жалпы мөлшерінде. Яғни бұдан мысалы үшін 50 мың теңгеден төмен айлық алатындарға шамамен 5 мың теңгесі қайтып келеді деген сөз. Осы салықтың төмендетуінің арқасында. Енді 5 мың теңге ай сайын көп пе аз ба бұны айту қиын. Яғни әркім үшін бұл әрқалай. Бірақ дегенмен де белгілі бір деңгейде әлеуметтік аз қорғалған топтар үшін бұл жағымды жаңалық. Бірақ соншалықты енді әлеуметтік мәселелерді шешеді деп те айту қиын. Сондықтан да бұл бастаманың менің ойымша символикалық жағы маңыздырақ. Себебі көпшілік үшін бұл
жалпы мемлекет тарапынан осы әлеуметтік аз қорғалған топтарға деген бір белгілі бір назар салуының, оларға деген белгілі бір әлеуметтік саясатты ұстанудың бір белгісі ретінде қабылданады деп ойлаймын. Рахмет. Енді келесі бір бастамаға көшсек, грант бөлу мен жатақханалар салу туралы. 54 мың грантқа тағы да 20 мың грант қосылады деді. Жалпы осы гранттардың санын көбейту білімнің сапасын арттыра ма? Енді бұл жерде тура байланыс жоқ әрине. Бұл жерде тағы да бізде оқу бітіретін, осында мектеп бітіретін түлектер үшін оқуға, жоғары оқу білім алуға деген мүмкіндіктің артатындығының белгісі біріншіден. Ал енді әрине гранттың саны көбейді екен деп жоғарғы оқу орындары жалпы білім беруді бірден жақсартып кетпейді. Бұл бізде мемлекет тарапынан осындай жалпы қаржы алатын оқу орындары үшін өте тиімді нәрсе. Және де біздегі жоғары білім ала алмайтын жастар болған, жаңағы қаржы жетпейтін, болмаса жаңағы ұлттық тестілеуден жоғары бал ала алмайтын жастар үшін бұл жақсы жаңалық. Бірақ тікелей білімнің сапасын әсер етеді деп айту қиын. Мүмкін бұл жерде қазіргі таңда мысалы білімге қатысты реформаға, білім реформасына қатысты талай сын айтылып жатыр, өзіңіз білесіз. Мұғалім мәртебесін көтеру туралы да президент өткенде де айтты. Мүмкін соларды бірінші жасап алып барып осыған кірісу керек шығар мүмкін. Енді бұл қатар жүре беретін нәрсе деп ойлаймын. Бізде жалпы білім жүйесіндегі реформа өте қарқынды жүріп жатыр. Оның ішінде менің ойымша білім сапасын көтерудің бірден бір жолы бұл жоғары оқу орындарының қазіргі қолға алынып жатқан автономдыққа жалпы ауыстыру деген секілді, одан кейін жалпы бұл жоғары білім беру саласындағы бәсекелестікті арттыру. Яғни бұл бүкіл әлемде мойындалған тәжірибелер, осы арқылы бізде білім сапасын арттыруға болады. Жақсы, енді осы жерде техникалық және ауыл шаруашылық мамандықтарына басымдық беріледі деді. Иә? Солай айтылды. Жалпы неліктен осы саланың мамандары бізде қазір кем? Енді бұл бұрыннан бері айтылып келе жатқан нәрсе ғой. Бізде көбінесе жоғарғы білім, бұл гуманитарлық жоғарғы білім. Ал техника саласында, мысалы үшін ауыл шаруашылығына барып, онда жұмыс істеу үшін білім алатындар салыстырмалы түрде аз. Сондықтан да бұған басымдық бергені жалпы бұл заңды нәрсе. Бірақ бұл жерде тағы да бірақ дейтін болсақ, жалпы нарық тарапынан қаншалықты сұраныс бар деген нәрсе бар да. Сондықтан да менің ойымша бұл жерде тағы да қаншалықты, қанша көлемге ұлғаяды, соны ескеру керек. Оның ішінде техникалық мамандық деген өте ауқымды түсінік қой. Оған түрлі-түрлі мамандықтар кіріп кетуі мүмкін. Мысалы үшін жаңа қазіргі заманауи мамандықтар бар. Оларды дамыту керек па, оларға грант бөлу керек па деген секілді сұрақ туындайды. Сондықтан да мысалы үшін агроном дайындағаннан гөрі, мысалы үшін білмеймін, мүмкін осы ауыл шаруашылығындағы биотехнология дайындаған әлдеқайда перспективасы жоғарырақ болар ма екен деген секілді нәрсе да. Жақсы, түсінікті. Шағын несие беру туралы. Жалпы шағын несие беру кәсіпкерлер үшін өте бір жақсы мүмкіндік, қолайлы, иә, жолын ашатын. Жалпы айтыңызшы, қазір бізде елімізде кәсіпкерлердің басым бөлігі немен айналысады? Олар қайда, қалада ма, әлде ауылдық жерлерде ма? Бізде жалпы шағын бизнесті қарастыратын болсақ, бұлар көбінесе сауда саттық, сосын қызмет көрсету салалары басым бізде, егер үлесін қарастыратын болсақ. Және бұлар көбінесе қалалық жерде орналасқан. Яғни бізде ең кең тараған бизнес, ол өзімізге білетін жаңағы шағын сауда, дүкендер әртүрлі. Бұл сосын жаңағы қызмет көрсету әртүрлі. Майда жаңағы кафе деген секілді, авто жуу, көлік жуу деген секілді. Енді сондай осы бағыттар бізде көбірек, кеңірек тараған. Енді жаңағы несие беру, бұл кәсіпкер боламын деп сонда ниеті бар адамдар үшін белгілі бір көмек болмақ. Бұл бағытта да бізде бірнеше бағдарлама жүзеге асып келе жатыр. Осы уақытқа шейін даму бар, одан бөлек жаңағы жалпы кәсіпкерлікті дамытуға байланысты бізде былтырдан бері жаңа бағдарлама қабылданған. Оның аясында өте үлкен қаржы бөлінеді. Ал енді бұл жерде менің ойымша бұл берілген қаржының кейінгі сапасы, яғни ол қаншалықты бізде кәсіпкерлікті дамытуға ықпал етті, бұл жағдан тағы да арнайы бір сараптама керек секілді. Себебі көп жағдайда менің ойымша осы берілген қаржы кейін игерілмей жатады. Яғни мұнда мәселе мүмкін қаржының жетіспеушілігінде емес, сол қаржыны игеретіндей біліктілігі бар кәсіпкер боламын дейтін мамандардың, болмаса жастардың санының аздығында мүмкін. Осы тұрғыдан да қарастыру керек деп ойлаймын. Жалпы осы шағын несие беру жұмыссыздар мен өз өзін жұмыспен қамтығандардың мәселесін шеше ала ма? Өйткені ол мәселені мемлекет басшысының өзі талай рет айтқан болатын.
менің ойымша өзін-өзі жұмыспен қамтығандар, бұлар бізде жалпы 2 миллион үстіндегі адамдар деп айтады, статистика бойынша. Бұлар шағын бизнестің белгілі бір көзі, яғни шағын бизнесті дамыту үшін бізде дәл осы категориядағы адамдармен жұмыс істеу керек. Олар мысалы үшін көшедегі адамдарды, көлікпен тасушылар деген секілді, болмаса жаңағы өзінің жаңағы торт сатады біреу, тағы да біреу өзінің қолдан жасалған бұйымдар сатады. Дәл осы категориядағы адамдар, бұлар шағын бизнес, микробизнестің дамытудың бірден бір көзі болып табылады. Соны енді дұрыс қалайша оларды осындай формалды тіркелген бизнеске айналдырамыз, бұл өте үлкен сұрақ. Яғни бұл қаржы бөлінетін болса, және де бұл қаржыны игеруге оған осындай өзін-өзі қамтыған адамдарды тартудың дұрыс жолы қарастырылса, менің ойымша бұл бір өте үлкен жақсы бастама болатын болады. Рахмет. Енді тағы бір мәселе, ол газдандыру. Елдің бәрі қуанышты. Екіншіден, мына экологиялық мәселеге біраз шешет. Бір жарым жылда Астанаға газ келу керек деді. Астаналықтар әсіресе қуанып жатыр. Жалпы қаншалықты бұл мүмкін нәрсе? Бір жарым жылдың ішінде осы, өзіңіз сенесіз бе соған? Енді бұл жерде айту қиын негізі, енді арнайы маман болмағандықтан газдандыру бойынша. Әрине, бұл өте үлкен масштабты сондай іс болмақ. Бұл Қазақстанның аумағын, территориясын білесіз. Газ тарту деген оңай нәрсе емес секілді, менің ойымша. Бірақ қазіргі техникалық мүмкіндіктерді ескеретін болсақ, мүмкін бір жарым жыл ішінде тартылып қалатын шығар. Кім біледі, енді оны уақыт көрсетеді. Бірақ өте жақсы болжам бір жарым жыл деген. Осы мына әлеуметтік бастамалар жолдауда айтылған әлеуметтік мәселелердің жалғасы сияқты, жалғасы біттес көрінеді. Осы аталған енді мәселелер сөз жүзінде қалып қалмай, жүзеге асу үшін ең бірінші неден бастау керек, не істеу керек? Енді бұл біздің барлық реформалардың бір енді ауру деп айтсақ болады. Көп нәрсе бізде ұсынылады, көп нәрсеге тапсырма беріледі, бірақ жүзеге асуға келген кезде біз оның кейін сапасының нашарлығын көріп жатамыз, өкінішке орай. Менің ойымша ең бастысы, бұнда әр бағыт бойынша асығыстыққа бой бермеу керек. Яғни елбасы тапсырмасын берді, бірақ дегенмен де оны қалайда жылдам жүзеге асырамыз деп емес, қалайда біз мейлінше жан жақты ойластырып, науқаншылдыққа бой бермей, нақты жоспар жасап, ол жоспарға жауапты адамдарды белгілеп, содан кейін жоспар дайын болған кезде ғана іске көшсек деген жалпы өзінің сондай бір ұсынысым, ойым сондай. Яғни бұл жерде жаңағы заң қабылдау жағынан болсын, бағдарлама жасау жағынан болсын асығыстық болмау керек. Өйткені кейін бізде көріп жатамыз, бағдарлама жүзеге аса бастаған кезде оның кемшіліктері, олқылықтары сол кезде шығып жатады. Дәл осы жағдайда бұндай болмау керек деп ойлаймын. Жақсы, Серік Мырза, студиямызға келіп, пікіріңізге, бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, студияда болған әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Серік Бейсенбаев. Сау, саламат болыңыздар.